Балаларға арналған каналға қош келдіңіздер. Бүгін ұсақ қол моторикасын дамытуға арналған ойындарды көрсететін боламын. Ол үшін бізге алдымен дәнді дақылдар қажет болады. Күреш, крышка деген секілді үйде қандай дәнді дақылдар бар, соларды қолдансаңыздар болады. Олардың барлығын осындай ыдысқа салып араластыратын боламыз. Одан кейін бізге екінші ыдыс керек. Себебі бірінші ыдыстағы дәнді дақылдарды бала екінші ыдысқа бөліп салуы қажет. Осындай ретпен дәнді дақылдарды жинастырып шығуы керек. Бұл баланың қол моторикасын дамытуға өте жақсы көмектеседі. Келесі біздің ойынымыз қол ойыны деп аталады. Яғни қолдың суретін саламыз, әр саусақты түрлі түсті карандаштармен бояп шығамыз. Одан кейін балаға сол түстерді айту арқылы бала бір мезетте түстерді табу арқылы баланың есте сақтауы мен сонымен қатар ұсақ қол моторикасы өте жақсы дамитын болады. Ұсақ қол моторикасын дамытудағы келесі ойынымыз бізде осындай түрлі түсті таяқшалардан тұрады. Егер бұндай таяқшалар болмаса, түрлі түсті карандаштарды алсаңыздар болады. Түрлі түсті карандаштарды алғаннан кейін, яғни бір түсті карандаштарды бір жерге жинастыруымыз қажет болады. Яғни осы суреттегідей көк, жасыл деген секілді түстерді бір жерге жинастыру арқылы қол моторикасын дамытамыз. Келесі біздің ойынымызға қажетті заттар, олар ақпарақ болмаса салфетка, сонымен қатар кішкентай ойыншықтар керек болады. Егер үйде кішкентай ойыншық болмаса, видеодағындай өшіргішті қолдансаңыз болады. Енді келсек, салфетканың ішіне өшіргішімізді орап қоямыз. Бала сол өшіргішті алу үшін салфетканы ашатын болады. Бұл да қол моторикасын дамытатын ең жақсы әдістердің бірі. Видео сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Алдағы уақытта көптеген сабақтар шығатын болады. Лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Рахмет.